Кеш ханымдар мен мырзалар. Кеш өздері жүргізушісі. Нұрлан Қоянбаев. Түнгі құрметті ұлттық арна көрермендері, эфирде түнгі студия жобасы. Менің әріптестерім әртүрлі ойындар ғылым докторы Бижанов Дәулет. Әріптестерім Абат Бен. Құрметті көрермендер, ұлттық арна төрінде түнгі студия жобасында Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Студияға қош келдіңіз. Студиямыз ұнап жатыр ма сізге? Телевидение, жалпы, қазмедиа орталығы. Жалпы ұнап жатыр. Дегенменен бір басқалардан әсер алу жағдайы бар. Сондықтан сен өз жолдарыңызды тапқан екен деп ойлаймын. Өзіміздің қазақтың жолын. Нұрсұлтан Әбішұлы, барлық сценаристсіз, барлық журналистердің атынан алғысымыз шексіз. Осындай керемет заманауи ғимаратта жұмыс істеп жатырмыз. Әлемде жоқ ғимаратта. Ең бастысы жып-жылы. Осы жерде бәрі бар. Концертный залда бар, студияларда бар, буфетімізде бар, столовыйда бар. Жалпы, Нұрсұлтан Әбішұлы, телевидение демекші, өзіңіз жұмыстан тыс үйге барған кезде телевизорды қосып, өзіңіз қандай бағдарламаны көргенді ұнатасыз? Енді түнгі студиядан басқа. Біреуіңді көрем, біреуіңді көрмеймін десем, біреуді ренжітіп олам. Сондықтан, шынын айтқанда, біздің жұмыстар оңай емес. Көп ойлау керек. Көп нәрсені шешу керек. Күн сайын 300-400 құжатқа қол қойып, әр қол қойғанда бір нәрсені шешіп отырасың, барлығы кеп тірелгеннен кейін, ол оңай нәрсе емес. Үйге келгенде теледидардың бір жақсы жері, көріп отырсаң, басқаның бәрін ұмытасың. Көңіліңіз ауып. Ми тазалайды. Сонда таза миға жақсы бір нәрсе естісең, сол қойған ебет. Мысалы, ақпарат құралдарының, теледидардың негізгі мақсаты үйрету, оқыту болса керек. Егер де бір жаңа нәрсені еститін болса, әсіресе жастарды үлкендерді, бір жаңа нәрсені үйренетін болса, жаңа сөзді үйренетін болса, ең керегі адамға сол. Мысалы, кейбір хабарларда өшірді көрсетіп отырасыңдар, қарым-қатынас жайында, жастардың арасындағы махаббат жайында, бар ғой соның барлығы. Сол, мұны қиын қыстау замандардан өттік, ана жылдары, 90 жылдың басында. Жағдай қиын болды. Свет жоқ. Жігіттердің де, қыздардың да, иә. Не жоқ, ет жоқ? Свет жоқ деймін да? Ет жоқ дегенге нағыз қазақсың деп айтайын деймін. Свет те жоқ, іштеме болған жоқ. Қиын қыстау болды, бұрынғы саясат өтіп кетті, бұрынғы тәжірибеде кетіп қалды. Сондықтан жастардың арасындағы қарым-қатынас қалай болу керек, үлкенді қалай сыйлау керек, соны үйрету керек деп ойлаймын. Бір өте құдайшыл адам, бір раввин ана дүниеге барып, жұмаққа барыпты. Жұмаққа барса, бір күні сол жаққа жанындағы көршісі, ет сататын бір сатушы, ол да сол жерге келді. Мен өзімнің жаңа Құдайға берілгендігімнен келдім. Сен неменеге келдің? Сен не үшін келдің? Қандай сенің жетістіктерің үшін келдің? Ана ойланып қалады, білмеймін осы. Бірақ та бір нәрсе бар дейді. Қарт әке-шешелерім бар еді. Екеуі де онша жүре алмайды. Тамағын іше алмайды. Күнде барып, солардың тамағын ішкізіп, кірін жуып, үйін тазалап кетуші едім. Сол үшін жұмаққа келген шығармын дейді. Осының қандай керемет тәрбиелік мәнісі бар. Біз үлкендерді сыйлап өсткен қазақпыз. Қарияларды қазынамыз деп үйреген. Ананы сүйген,
ананы құрметтеген адамбыз. Ананың ақ сүтінен артық еш нәрсе жоқ. Сонда кейбір жастар осы күні мен бармайтын жерім жоқ қой, бәрін аралап жүремін. Қарттар үйінде қазақтың қариялар болмаушы еді бұрын, менің жастау кезімде. Басқалардікі болушы еді. Қазір барсам, қазақтың да қариялары сол жерде. Амалсыздан жанына отырамын да, әңгімелесем де сұраймын. Балаларыңыз бар ма деген кезде айтады, қайтесің қарағым, сұрап қойын. Айтпай-ақ қой, бәрі түсінікті, кете бересің. Сол кезде ішің ашиды әрине. Анаға, әкеге жасаған жақсылық та, жаманшылық та өз балаларының алдынан шығады. Әр уақытта ойлаңдар. Оларға бірдемені бөліп берудің керегі жоқ. Жалақылардың жарысына апарып берудің қажеті жоқ. 5 минут жанында отырып, мойнынан құшақтап, папа, мама десең, ата десең, соның өзі керек. Оларға басқасының бәрі керек жоқ. Бір айтарым осы еді сендерге. Жақында оқыттым, Гарвардтың бір университеті сұрау өткізіпті барлығын. Бақыт деген не бақыт деген? Бақыт деген нәрсені барлығын түптеп келгенде бірнеше мың адамдарды сұрап 4 нәрседен тұрады екен. Ең бірінші бақыт ол балаң. Бауырыңа басатын. Себебі әйелдің шашы жібектей болатыны күніне бір рет бала сипап өтсе, сол әйелдікі болады. Екінші, бойың сұңғақ әдемі болудың себебі тамағының жарысын ашқа берсең, дейді екен. Сонда балаңды жақсы көру, үйіндегі жұбайыңменен түсінісіп өмір сүру, жолдастарыңмен қатынасып көңіліңді көтеру деген сияқты бір онша бүйтіп айтатын философия емес, жай нәрселер адамның бақытына. Өздері білесіңдер ғой оны. Бақытын келтіреді. Сондықтан бақыттарың басыңнан айырылмасын. Аумин. Түнгі студия. Қошеметтеріңіз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Құрметті достар, армандар орындалады. Армандаңыздар, еңбек етіңіздер, жасаңыздар. Қазақстан тек қана алға.